Биыл мемлекеттің экономикадағы үлесі 14%-ға дейін қысқарды. 600 мыңнан астам отандасымыз жұмысқа орналастырылды. Бүгін мемлекет басшысының жолдау қалай жүзеге асырылып жатқаны туралы премьер-министр Әлихан Смайылов мәжілістегі аманат фракциясының кеңейтілген отырысында баяндады. Үкімет басшысы президент жүктеген міндеттерді орындау бойынша жұмыстардың жүзеге асуына тоқталды. Халықтың табысын арттыру бағдарламасы шеңберінде жұмыспен қамтудың кешенді жоспары іске асырылуда. Қазіргі уақытта жаңа, бос және мемлекет субсидиялайтын жұмыс орындарына 600 мыңнан астам адам жұмысқа орналастырылды. Олардың жартысы жастар. Президенттің жастарды және халықтың әлеуметтік осал топтарын жұмыспен қамту мәселелері туралы тапсырмалары ерекше орын алады. Жастардың жас шамасы 29-дан 35 жасқа дейін ұлғайтылды. Сондай-ақ премьер-министр шағын және орта кәсіпкерлік субъектілерінің саны тек соңғы бір жылда 27%-ға өскенін атап өтті. Ал ауыл шаруашылығын қолдауға бөлінетін субсидия көлемі 430 миллиард теңгеге дейін өскен. Әлихан Смайылов президент жолдауы халықтың әл-ауқаты мен өмір сапасын арттыруға бағытталғанын атап өтті. Ал мәжіліс спикері Аманат партиясының төрағасы Ерлан Қошанов мемлекет басшысының реформаларын толық қолдағанын және жаңарған ата заң ауқымды өзгерістердің бастауы Қасым-Жомарт Кемелұлы әділдік пен демократияның принциптерін орнықтыру және нығайту жолындағы жүйелі түрде кезең-кезеңмен жағдай жасауда. Соның дәлелі көп партиялы мәжіліс жасақталды. Әр түрлі көзқарастағы азаматтар депутаттық мандатқа ие болды. Тағы бір көрінісі мемлекет басшысының бастамасымен биыл алғаш рет басым дауыс алған партия премьер-министрдің кандидатурасын ұсынды.